Атыраудан эконом-класс авиабилеттері 40 000 тенгеден аспайды. Көлік министрлігі отандық авиатасымалдаушылармен 24 сәуірге дейін қол жетімді бағаны ұстап тұруға келісті. Министрлік билеттерді тек авиакомпаниялардың ресми сайттарынан сатып алуды ескертті. Сонымен қатар рейстер саны да өсті. Аптасына 73 рет Атыраудан Астана, Алматы, Ақтау, Шымкент қалаларына тағы 49 рейс қосылды. Айта кетейік, мемлекет басшысы азаматтар үшін әуе және темір жол билеттерінің бағасының өсуіне жол бермеу туралы тағы да атап өтті. 40-станда барлық құрылыс компаниялары өз нысандарын 2024 жылға 1 мамырға дейін қауіпсіздендіруге міндетті. Мемлекеттік сәулет, құрылыс және тікіш агенттігінде хабарлағандай, 40-станда қызметін жүзеге асыратын құрылыс компаниялары 2024 жылға 1 мамырға дейінгі мерзімде нормативтік техникалық құжаттың тармақтарына сәйкес құрылыс алаңдары мен объектілерін келтіру қажет. Немстрой құрылыс компанияларын құрылыс алаңдарында қауіпсіздікті қамтамасыз ету жөнінде шаралар қабылдауға және барлық қынжы сақталуын қадағалауға шақыра. Айта кету керек, құрылыс нормаларын сақтау бұл заңнамалық талап қана емес. Сонымен қатар құрылыс процесіне қатысушылардың барлығының қауіпсіздігіне жалпы қамқорлық. Естеріңізге сала кетейік, белгіленген нормалардың бұзылуы орындалған жұмыстардың құрылыс стандарттары мен талаптарына сәйкестігі қаралатын компанияның қызметіне комиссиялық тексеру жүргізуге дейін әкімшілік жауапкершілікке әкеп соғады. 40 республикасының президенті Садыр Жапаров Жалал Абад облысына жұмыс сапары аясында жаңа ет орталығы ашты. Ол мемлекеттік жекешелік әріптестік негізінде құрылған, елдің ет индустриясын дамытудағы маңызды қадам болып табылады. Оны жаңа деңгейге көтереді. 2023 жылғы мамырда басталған 3 қабатты инновациялық ет орталықтың құрылысы бүгінде 100%-ға аяқталды. Жобаның жалпы құны 65 миллион 363 мың сомды құрады. Орталық балаларға да, ересектерге де бағдарламалауды үйретеді. Жыл сайын мектебінде 7 жастан асқан 10 орын тегін беріледі. Әр орталықты аша отырып, президент әт секторды дамыту мемлекеттік саясаттың басты басымдықтарының бірі болып табылатынын атап өтті. Ол Қырғызстанның аймақтағы ақпараттық технологиялар саласында көшбасшы болу үшін барлық қажетті ресурстарға ие екенін атап өтті. Әт секторды дамытудағы мемлекеттік жекешелік әріптестік осы мақсатқа жетудің тиімді құралы ретінде қарастырылады. Бұл ретте Садыр Жапаров елордада ғана емес, еліміздің барлық облыстарында әт индустрияны дамытудың маңыздылығына ерекше назар аударды және өңірлердегі өкілетті өкілдерді елдің барлық бұрыштарында ел желіні дамытқысы келетін жастар мен инвесторларға жан-жақты көмек көрсетуге шақырды. Хашимен соты Вьетнамдағы ең бай әйелдердің бірін өлім жазасына кесті. Ол ел тарихындағы ең ірі қаржылық алаяқтық дел бойынша басты күдікті болды. Жылжымайтын мүлік магнаты Чуонг Милан 11 жыл бойы жалған несие өтінімдері арқылы елдің ең ірі банкі СКБ-ден ақша шығарған үшін кінәлі деп танылды. Ол 12,5 миллиард долларды алып тастады. Бұл ретте банкте оған іс жүзінде 90% акция тиесілі болды. Айыптауларға жымқыру, парақорлық және банк ережелерін бұзу кірді. Оның тағы ондаған бағыныштылары алаяқтыққа қатысқан үшін кінәлі деп танылды. Жалпы сотқа 85 адам келді. Олар өз үкімдерін күтеді. Чуонг Миланның іс-әрекетінен келтірілген залал 27 миллиард долларға жетті деп болжануда. Сот оны дәл осындай соманы қайтаруға шешім қабылдады. Алайда көптеген адамдар бұл шындыққа жанаспайды деп санайды. Сондай-ақ, өлім жазасы магнатқа ақшаның кем дегенде бір бөлігін қайтару үшін қысым жасау тәсілі деген болжам бар. Лан жымқырған үшін де, пара алған үшін де кінәсін мойындамады. Ол барлық жауапкершілікті өз қарамағындағыларға жүктейді. Оның адвокаты оның үкімге шағымданатынын айтты. Вьетнамда өлім жазасы негізінен зорлық-зомбылық қылмыстар үшін қолданылады. Еуропарламент баспана беру жүйесін қатаңдатты. Реформа босқын мәртебесін алу мүмкіндігі төмен адамдарды жедел депортациялауды көздейді. Депортация туралы шешімдер шекарада қабылданады. Сондай-ақ, Еуропа одағының сыртқы шекараларында орналасқан елдерге жүктемені азайту жоспарлануда. Ол үшін мигранттарды бірлесіп қайта бөлу тетігі енгізіледі. Егер Италияға, Грецияға, Испанияға, Кипрге немесе Мальтаға баспана іздеушілердің шамадан тыс саны келсе, Еуропалық одақтың басқа елдері оларды квота жүйесі бойынша қабылдауға міндетті болады.
Бұл реформа Еуропа одағына заңсыз көші-қонды қысқартады деп күтілуде. Өткен жылы баспана алу үшін миллионнан астам заңсыз иммигранттар келді. Бұл соңғы 8 жылдағы ең жоғары көрсеткіш.